Елімізде эпидахуал күрделі. Сары аймақта Түркістан және Шығыс Қазақстан облыстары ғана қалды. Ал өзге өңірлер қызылда. Әсіресе Маңғыстау облысында жағдай қиындай түсті. Өңірде инфекциялық төсек орын жетпей жатыр. Ақтау қаласында жансақтау бөлімдері қазірдің өзінде 90% толық. Маңғыстау өңіріндегі қазіргі ахуал дабыл қағатындай деңгейге жетті. Орындардың тез толып қалуынан төсек орын қорының жетіспеушілігі байқалады. Тұрғындарға стационарлық көмектің қол жетімділігі төмендеп кетуі де ықтимал. Токио Олимпиадасы тоқтатылуы мүмкін. Бұл туралы Олимпиада ойындарын ұйымдастыру комитетінің бас директоры Тосиро Муто мәлімдеді. Оның айтуынша, қазірдің өзінде спортшылар арасында коронавирус жұқтырған 10 адам анықталған. Жалпы инфекция жұқтырғандар саны 68-ге жеткен. Көрсеткіш нашарлай берсе, Олимпиада ойындары тоқтатылуы мүмкін. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшысы Тедрос Гебрейсус жаңа штамм пайда болуы мүмкін дейді. Оның пайымынша, жаңа мутация Делта штамнан да қауіптірек. Вирустың таралуы неғұрлым кең болса, қазір көп зиянын тигізіп жатқан дельта нұсқасынан да қауіпті болуы мүмкіндігі соғұрлым көп вирус шығуы мүмкін. Неғұрлым көп нұсқа болса, олардың біреуі вакциналарға қарсы тұралатын жағдай болуы мүмкін және бәріміз басына ораламыз. Батыс Қазақстан облысында қатты дауыл соғып, екі елді мекендегі 5 ғимараттың шатырын жұлып әкетті. Бір сәтте төбесі қақыраған нысандардың ішінде ауылдық балабақша мен мәдениет үйі де бар. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше желдің жылдамдығы секундына 26 метрге дейін жеткен. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. 10 шақты жыл бұрын салынған ғимараттардың шатыры не себепті желге ұшқанын енді арнайы құрылған комиссия тексереді. Қазіргі таңда оқиға орнында жергілікті атқарушы органдармен комиссия құрылды. Комиссияның құрамына біздің төтенше жағдайлар бөлімдерінің қызметкерлері қатысады. Қаражат бөлу бойынша олына комиссияның отырысында шешілетін болады. Төлеуге жатама, жатпайма сол уақытта шешіледі. Ол жергілікті атқарушы органның құрылған комиссияның құрамымен шешіледі. Қытайда метроны су басып, 12 адам көз жұмды. Қайғылы жағдай Хэнян провинциясында болған. Толассыз жауған нөсер салдарынан жерасты жолдар суға толып, қабырғалар қираған. Пойыз қозғалысы тоқтатылды. Жолда қалған жолаушыларға құтқарушылар көмекке келді. 500 адам эвакуацияланды, бірақ 12 адамды құтқару мүмкін болмады. Су басу өте күшті қарқынмен әр жылдан болды. Біз шаршап, ары қарай шамамыз болмады. Біз қоршаулардан бар күшімізбен ұстап тұрдық. Сондықтан бізді су шайып, ағызып әкеткен жоқ. Мамандардың айтуынша, Чжэнчжоуда бір тәулікте 552 мм жауын шашын жауған. Әдетте жылына 640 мм жаңбыр жауатын есеп қалсақ, бұл рекордтық көрсеткіш. Билік провинцияның 100 мыңға жуық тұрғынын жедел түрде қауіпсіз жерге көшірді. Құтқару тобына 6 мың әскери мен өрт сөндіруші жұмылдырылған. Чжэнчжоу қаласының әуежайы барлық рейстерді тоқтатты. Павлодарда 500-ден астам студент басқа оқу орнына ауысуға қарсылық танытты. Бұған университеттің басқа бағытта мамандар даярлауға көшуі себеп болған. Жаңа оқу жылынан бастап олар тек техникалық мамандық иелерін ғана оқытпақ. Ал педагогикалық мамандықты таңдаған студенттер басқа университетке баруға қарсы. Себебі студенттер өзге оқу орындарында оқу ақысы тым қымбат дейді. Жылына 339 мың төлеймін мен өзім. А басқа университетте 500 мыңдай төлеу керек боламын. 200 мыңдай айырмашылық бар. Сосын бізде бірінші екінші курста болмаған пәндер, олардың ақшасын біз тоже төлеу керекпіз, чтобы біздің дипломды сол предметтер тұрғандай. Ол бір предметтің өзі 70 мыңдай. Если былай санасақ, это 14 пән бір жылға. И сумен миллиондай ақша төлеп тұрсамыз керек. Балалардың болашағына ата-аналарда алаңдаулы, қымбат оқу ақысын төлеуге шамамыз келмейді деп отыр. Біз бұған дейін де сұрадық, студенттерді басқа университетке ауыстыру туралы құжаттарыңыз бар ма деп, бірақ ешқандай құжат көрсетпеді. Бізге бар айтқаны Павлодар педагогикалық университетімен келісім шарт жасалған. Оқу ақысы бәрі сақталады деп айтады. Алайда құжат жүзінде ешқандай құжат көрсете алмады. Бізге тек ауызша уәде береді. Қазіргі заманда ауызша уәдеге кім сенеді? Біз ата аналар балаларымыздың болашағы үшін алаңдап отырмыз. Ал университет ректоры ешкім далада қалмайды деп сендірді. Студенттердің басқа оқу орнына ауысуына ешқандай кедергі жоқ екенін айтады. Ал тәлімгерлердің жол ортада қалуына білім министрлігінің жоғарғы оқу орындарын бір салаға бағыттауы себеп болды дейді. Они готовы принять наших студентов. Педагогикалық университет біздің студенттерді қабылдауға әзір, ешқандай проблема болмайды. Студент қай курсты аяқтады, сол курсты жалғастыратын болады. Оқу ақысы академия
пен айырмашылықтары сақталады. Сондықтан бұл жерде аса күрделі дүние жоқ. Бірақ студенттер мен ата-аналардың көңілі алаң. Өйткені әр университеттің өз талабы мен тәртібі барын айтады. Ал басқа жоғарғы оқу орнына ауыспаса оқудан шығып қалады. Сондықтан ата-аналары президентке хат жазып көмек сұрамақшы. Алматы облысында Нұр Отан партиясының сайлауалды бағдарламасы аясында 14 инвестициялық жоба жүзеге асырылуда. Соның бірі Панфилов ауданындағы жылына 60 мың тонна құрама жем шығаратын мал азығы зауыты. Қазір зауыттың бір бөлігі жұмыс істеп тұр, ал өндіріс орны толық іске қосылғанда 87 жаңа жұмыс орны ашылады. Былтыр сол ненің күзгі науқанда бұлар 5 мыңдан артық шаруашылықтардан жүгері сатып алып, өзіне қамтамасыз етіп қойды. Бүгінгі де содан 850 тонна таза жем шығарды. Ол жемді бұлардың қазір келісімшарттармен бұлар Түркістан облысы, Таджикистанға, солтүстік облыстарына сатып атыр. Сондай-ақ инвестициялық жобалар қатарында Алматы облысындағы Алацем цемент зауыты да бар. Кәсіпорынның жылдық қуаты 1 миллиард 200 миллион тонна. 500-ге жуық адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек бір кездері қиын жағдайға душар болған алматылық отбасылармен жолықты. Осыдан 5 жыл бұрын алматылық полицей Аян Ғалиев террористердің қолынан қаза тапқан болатын. Аяқ астынан асыраушысынан айырылған отбасы қиын жағдайды бастан өткерді. Қызмет барысында қаза тапқан полицейдің артында қалған екі баласы мен жарына қолдау көрсетіліп, елбасы атынан пәтер кілті табысталған еді. Жаңадан қоныстанғандарға үйді жөндеуге көмек берілді. Содан бері әр күні мемлекеттің ғана емес, бүкіл елдің қолдауын сезініп келеміз дейді Ғалиевтер отбасы. Қасындағы жарынан айырылған кезде қатты жаңағы күйзеліс болып, қатты қиналады екенсің. Енді ары қарайғы өміріміз не болады дегендей. Бірақ енді өмір өте келе осы біз жалғыз емес екенімізді сезініп жатырмыз. Мемлекет тарапынан да көмектер беріліп, осы мемлекет тарапынан арқашанда көмектерін беріп, сол мемлекет бізге арқашан өздерімен бірге екендігін білдіріп отыр. Бауыржан Байбек көп балалана Айнур Арғынбековамен де кездесті. Күйеуі қайтыс болған соң 10 баланың аманатын арқалап, жалғыз қалған келіншек не бір қиын сәттерге тап болғанын айтады. Жанұяда қаражат жетіспей, өлер өлместің күнін кешкен, үй күйсіз жүрген. Бұл қиындықтан бізді жомарт жандар алып шықты, дейді Айнур. Меценаттардың қолдауымен кезектен тыс 3 бөлмелі пәтер беріліпті. Көп балалана отбасын қолдаған жандарға шексіз ризашылығын жеткізді. Пәтер алған едік, осы кісінің қолынан кілтін алғанбыз. Енді бұл кісі бізді ұмытпаған, өзінің тағы да кездесуіне шақырып, бүгінгі күні сол Бауыржан Қыдырғали ұлымен бүгін кезіктік. Мана алғысымыз, мемлекет тарапына өте алғысымыз шексіз. Қоғамдағы әлжуаз топтарға, көп балалы отбасыларына елбасы ерекше назар аударады, деді Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек. Ал көмекке мұқтаж жандарды қолдау үшін бақытты отбасы бағдарламасы іске қосылған. Жүздеген қазақстандық оның игілігін көріп отыр. Елбасы тарапынан біз көп мәселеде көп балалы аналарға көмек жасадық, бақытты отбасы жобасын бастадық. Қала тарапынан да көмек болды, жергілікті бюджеттен, жалпы республикадан көп жағдай жасалып жатыр. Мұнан бөлек көмекке зәру жанұяларға Нұр Отан партиясының мүшелері де белсенді түрде көмек көрсетіп келеді. Соңғы 2 жылда партиялықтар 500 мыңға жуық адамды қабылдап, мұң мұқтажына құлақ асқан. Өтініштің 74% интернет арқылы жолданған. Алматы қаласы мәслихатының депутаттары жергілікті кабельдік өнімдер шығаратын зауытқа барды. Кәсіпорын мегаполистің Алатау ауданындағы индустриалды аймақта орналасқан. Заманауи жабдықтардың көмегімен мұнда жылына 25 мың тоннаға дейін кабель өндіріледі. Онымен қоса өнім өндіру энергияны үнемдейтін және экологиялық таза жолмен іске асады. Кәсіпорынның іске қосылуы жұмыссыздықты азайтуға мүмкіндік берді. Зауытта қазір 80 адам жұмыс істейді. Олардың арасында Талант Юсупов та бар. Мы с пластикат қабылдаймыз, соның бәрін жұмыстарын распределить етіп, қайсы линия не істейтінді бәрін жазып беремін. Сосын контроль, бақылау әр қайсы линияға ұнайды.
сынаған үшін істеп атырмыз, 4 жыл болды. Депутаттардың айтуынша, отандық инновациялық кәсіпорындарға қолдау көрсету керек. Сондай-ақ олар Нұр Отан партиясының сайлауалды бағдарламасы бойынша жол картасы аясында атқарылып жатқан жұмыстарды бақылауда ұстайтындарын айтты. Бұл менің ойымша өте инновациялық индустриалдық заводтардың бірі деп саналады. Себебі енді бұл жердегі істеп атқан кабельде, металлургияда бұл өте маңызды. Осындай компанияларды қолдау, осындай компанияларға жол ашу және оларды экспортқа шығару бұл Нұр Отан партиясында Алматы қаласының әкімшілігінде ең басты мақсаты болып табылады. Ақмола облысында өсімдік майын өндіретін зауыт іске қосылады. Ірі инвестициялық жобаның құрылысымен мәжіліс депутаттары танысты. Жаңа кәсіпорынның өндірістік қуаты тәулігіне 600 тонна. Болашақта өнімді көрші елдерге экспорттау жоспарланып отыр. Сондай-ақ 100-ден астам адам тұрақты жұмыспен қамтылады. Тіпті жұмысшыларға қызметтік пәтер ұсынылады. Ол үшін Макинск қаласындағы орналасқан 60 пәтерлі тұрғын үйге күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Отандық нарықты қамтып қана қоймай, өнімді шетелге де шығарамыз. Майға сұраныс жоғары. Сондықтан барлық күтілетін нәтижелерге толық қол жеткізетінімізге сенеміз. Зауытқа қажетті материалдар Қытай мен Германиядан әкелінген. Құрылыс басталғалы 30 адам жұмыспен қамтылды. Фракция мүшелері мұнан кейін өңірдегі басқа да әлеуметтік нысандарды аралады. Қамбада болды. Мұндағы жұмыстар көңіл көншітеді. Науқанға сақадай сай. Атырауда азаматтық қоғамды дамыту және заманауи білім беруді ұйымдастыру аясында үкіметтік емес ұйымдар мектебі жобасы жүзеге асырылуда. Соның аясында аймақтағы кәсіпкерлікті қолдау жөнінде семинар-тренинг өткізді. Шараның ұйымдастырушысы облыстық ішкі саясат басқармасына қарасты азаматтық орталығы коммуналдық мемлекеттік мекемесі. Өзге қалалардан шақыртылған мамандар өз тәжірибелерімен бөлісті. Үш күн бойы өтетін шеберлік сабағына қатысқандар ұйымдастырушыларға алғыс білдірді. Бұл шараға мен келген шақырған осы азамат орталық алғысын білдіремін. Қазіргі тренингтер мен қазіргі пандемияға байланысты өзіңіз білесіз, адамдар жұмысшылар үйде отыр жұмыс жасайды. Бізде командамен жұмыс болғандықтан үйде отырған адамдар командамен жұмыс істей алмаймыз ғой. Міне сол қалай жасау керек, команда қалай ұстау керек, бұрынғы команда қалай қазір тақтап қалу керек, соны үйреніп жатыр. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай ұйымдастырылған іс-шараның басты мақсаты үкіметтік емес ұйымның белсенділігін арттыру. Сондай-ақ пандемия кезінде дағдарысқа жол бермей, олардың алға қарай ұмтылуына ықпал ету. Очень приятно, что бұл тренинг күні бойы жалғасады және басты мақсат қызметкерлерді жалдау, команданы басқаруды үйрету, сонымен қатар ортақ мақсатқа жету. Сондай-ақ негізгі аспект кәсіпті жандандыру, тапсырмаларды қалай бөлуге болады және сіздің жобаңыздың миссиясын, мақсаттары мен міндеттерін тағайындау. Қазір Атырау облысында 700-ге жуық үкіметтік емес ұйым тіркелген, оның 130-дайы ғана қарқынды жұмыс істейді. Қызылорда облыстық мәслихатындағы Нұр Отан партиясы депутаттық фракциясының мүшесі Мағжан Ералиев қуаңшылықтан зардап шегіп отырған аралдықтарға қолдау көрсетпек. Өз қаражаты есебінен мал азығын дайындап, Арал ауданы Қосаман ауылының шаруаларына жеткізіп береді. Бірінші кезекте тұрмыс төмен отбасыларын қамтуға тырысамыз, дейді депутат. Жас Отанмен бірлесе отырып, анау Аралда болып жатқан қуаңшылыққа байланысты осы малға жемшөп беру мақсатында өзінің қол ұшын созып, жаңағыдай 1000 пресс шөп дайындаған болатынбыз және қазір аттануға дайынбыз. Транспортта және де шөп те өзімізден шығып жатыр. Естеріңізге сала кетейік, биыл жауын шашынның аздығынан Арал ауданында көк шықпай 600-ге жуық ірі қара қырылған болатын. Қазір ауданда төтенше жағдай жарияланып, өзге ауданның жастары көмек ретінде шөп жөнелтіп жатыр. Аталмыш шара Жас Отан жастар қанатының Аралмен біргеміз акциясы аясында жүзеге асуда. От коронавируса за сутки скончались 54 казахстанца. Выявлено более 5000 новых случаев заражения коронавирусом. Возглавляет антирейтинг Нур-Султан, Алматы и Карагандинская область. Тревогу вызывает и ситуация в Мангистауской области, сообщил глава Минздрава Алексей Цой. По его данным, регион на протяжении последнего месяца прогрессирует по заболеваемости. Кроме того, там стоит острая проблема занятости коек в инфекционных стационарах.
Новая школа для детей с нарушением зрения в Караганде оказалась опасной для учеников и педагогов. Она просто начала разваливаться. По перекрытиям пошла трещина. Разрушился защитный слой бетона, даже оголилась арматура. И это при том, что здание построили всего 4 года назад. Из бюджета потрачено 1,5 миллиарда тенге. От ЧП детей спасла пандемия, говорят специалисты. Так как обучение велось онлайн, удалось вовремя провести экспертизу и полностью проверить стены, кровлю и полы. Суд уже приостановил работу школы-интерната. В опасном состоянии находится кровля здания, ведущего блока, в котором находится спортивный зал, актовый зал, классы, некоторые спальный корпус. По зданию выявлена большая трещина. Здание несколько покосилось, какой-то вот крен дало. Самое главное – это решение суда, которое просто воспрещает появляться кому-либо на территории здания школы. Гарантийный срок бесплатного ремонта в течение 3 лет уже истек, но строители привлекут к финансовой ответственности, подчеркнули в управлении образования. Тем временем руководство школы в срочном порядке ищет новое здание для 100 учеников и 113 педагогов. В классы дети вернутся только после капитального ремонта. «Мы вернемся сюда, только когда все будет безопасно», – возмущает такая ситуация. «Для таких детей, как наши, надо было строить по совести, а получилось то, что получилось. Сейчас готовится смета для полного восстановления. Сложно сказать, сколько еще понадобится средств, но мы планируем вернуться в свою школу уже в следующем учебном году». Грабителя с необычным оружием задержали столичные полицейские. 28-летний житель пригорода попытался ограбить ломбард. По словам кассирши, он пригрозил ей пистолетом и вынес 200 тысяч тенге. Вот только орудие оказалось игрушечным. Подозреваемый поспешил от него избавиться. Стражам порядка удалось отследить этот момент по камерам видеонаблюдения, а затем обнаружить и самого налетчика. В содеянном мужчина признался, ему грозит до 7 лет тюрьмы с конфискацией имущества. Как минимум 12 человек погибли в Китае в затопленном тоннеле метро. Трагедия произошла в провинции Хэнань. Во время сильных дождей вода залила подземку и размыла подпорную стену. Движение поездов остановили. Один из составов застрял на отдаленном участке. Спасатели экстренно начали выводить пассажиров. Успели эвакуировать 500 человек, но 12 спасти не удалось. «Наводнение было очень сильным и стремительным. Мы так устали, что почти сдались. Мы продолжали крепко держаться за перила, только поэтому нас не смыло водой». За сутки в Чжэньчжоу выпало 552 миллиметра осадков. Цифры рекордные, учитывая, что за год здесь обычно выпадает 640 миллиметров. Власти срочно эвакуировали около 100 тысяч жителей провинции. К спасательной операции привлекли 6 тысяч военных и сотрудников пожарной службы. Аэропорт города Чжэньчжоу отменил все рейсы. Первый заместитель председателя партии Нур Отан Бауржан Байбек встретился с алматинскими семьями, которые когда-то оказались в трудной жизненной ситуации. 5 лет назад семья алматинского полицейского Аяна Галиева осталась без кормильца. Мужчина погиб от рук террориста. Супруги и двоим детям погибшего от имени первого президента Нурсултана Назарбаева тогда вручил ключи от квартиры, будучи акимом города, Бауржан Байбек. Новоселам также помогли с обустройством новой жилплощади. С тех пор каждый день чувствуется поддержка не только государства, но и всех казахстанцев, отметила вдова полицейского Анар Асанова во время встречи с первым заместителем председателя партии Нур Отан. «Когда произошла эта трагедия, я очень переживала за детей, за их будущее, поскольку не стало нашего кормильца. Но потом я поняла, что мы не одни. Колоссальную поддержку и помощь нам оказывает государство, Ельбасы. Я очень благодарна за подаренную нам квартиру и за внимание, которым нас окружили. Супруг мой ушел, но он все еще помогает нам в лице нашего государства. Спасибо большое». Встретился Бауржан Байбек и с многодетной матерью Айнур Аргымбековой. После ухода супруга женщина осталась одна с 10 детьми. Из-за нехватки финансов семья едва сводила концы с концами. Рисковала остаться без крыши над головой. На помощь тогда также пришло государство. При поддержке меценатов женщина получила 3-комнатную квартиру в Алматы и шанс на новую жизнь. 4 года назад мы получили ключи от квартиры от имени Ельбасы из рук Бауржана Кадыргалиевича. Сегодня он вновь пригласил нас встретиться, узнать, как у нас дела. Поинтересовался нашими условиями. Спасибо за такую заботу. Не знаю, что бы я делала, если бы не помощь государства.
Социально уязвимым гражданам, а также многодетным семьям Елбасы оказывает большое внимание, отметил первый заместитель председателя партии Нур Отан. Для большего охвата нуждающихся реализуется программа «Бахытты отбасы». От лица Елбасы Нурсултана Абишевича Назарбаева и главы государства Касым-Жомарта Кемелевича Токаева мы оказали поддержку многим слоям населения, в том числе многодетным семьям. Для этих целей финансирование выделялось как из республиканского бюджета, так и из городского. Помимо этого, активно помогают нуждающимся и члены партии Нур Отан. За последние два года партийцы приняли свыше 500 000 обращений. 74% из них поступили через интернет. Тысячу тюков сена нуротановцы отправят жителя Моральского района, страдающего от засухи. Член депутатской фракции партии Нур Отан Кызылординского областного маслихата Магжан Ералиев из личных сбережений закупил корм. Заготовки доставят в одно из сел. В первую очередь помощь получат малоимущие семьи, сообщил депутат. Совместно с молодежным крылом Жас Отан мы пытаемся помочь аральцам справиться с этой засухой. Уже закуплено 1000 тюков сена. Мы готовы выехать и отвезти корм прямо сейчас. Транспорт наготове. Напомню, из-за сильной засухи в Аральском районе погибло около 600 голов крупнорогатого скота. Введен режим ЧС. Помощь пострадавшим оказывают соседи из ближайших районов. Кроме того, жасутановцы запустили акцию «Аралмен Бргемес», в рамках которой неравнодушная молодежь отправляет в район запасы сена. В рамках предвыборных обещаний партии Нур Отан 14 инвестиционных проектов реализуется в Алматинской области. Один из них – комбикормовый завод в Панфиловском районе. Его производительная мощность составляет 60 тысяч тонн в год. Завод пока только набирает обороты. Планируется, что на предприятии откроют 87 новых рабочих мест. На заводе можно хранить и сушить 15 тысяч тонн зерна. Во время осенней кампании прошлого года завод закупил у 5 тысяч фирм кукурузу, и его расходы окупились. На сегодняшний день произведено 850 тонн чистых кормов. А сейчас на договорной основе продается корм в Туркестанскую область, в северные регионы и Таджикистан. Среди инвестиционных проектов также цементный завод «Алацем». Его годовая мощность составляет 1 200 000 000 тонн. Около 500 человек обеспечены постоянной работой. Казахстанские инновационные предприятия необходимо поддерживать, отметили депутаты Маслихата Алматы во время посещения местного завода по производству кабельной продукции. Он находится на территории индустриальной зоны в Алатауском районе мегаполиса. Современное оборудование позволяет выпускать в год до 25 тысяч тонн кабеля. Продукция, к слову, энергоэффективная, экологически чистая. Запуск предприятия позволил снизить безработицу. Здесь трудятся 80 человек. Среди них талант Юсупов. Условиями на производстве мужчина очень доволен. Прохожу производственным процессом от приемки сырья до готовой продукции. Условия устраивают. Рабочий день с 8 до 8. Контроль за возведением объекта народные избранники проводят в рамках дорожной карты по реализации предвыборной программы партии Нур Отан. Это единственный завод на территории Казахстана, который выпускает сверхпропускаемый кабель, который заточен в первую очередь на местный рынок. Сейчас готовится на экспорт. Наша цель – помогать именно таким предпринимателям, уникальным, которые выпускают правильную инновационную продукцию, которая в итоге влияет как бы на развитие самого рынка. Завод по производству растительного масла запустят в сентябре в Акмолинской области. С ходом строительства крупнейшего инвестиционного проекта в пищевой отрасли ознакомились депутаты Мажилиса от фракции Нур Отан. Предприятие, к слову, ранее вошло в предвыборную программу партии «Путь перемен. Достойная жизнь каждому». Производственная мощность нового завода 600 тонн в сутки. Часть в перспективе надеются экспортировать на соседние рынки. Важно, что откроется около 100 постоянных рабочих мест. Причем специалисты будут обеспечены жильем. Компания уже ремонтирует пустующий 60-квартирный дом в центре города Макинска. И здесь гидратация будет масла, будет очистка, все-все без рафинации. Экспортировать планируем и нам здесь, и в нашу страну, и за рубеж, кто будет покупать. И большой расчет ставим здесь у нас птицефабрика, что
уже побочный продукт в виде шрота будем здесь. В рамках мониторинга реализации дорожной карты предвыборной программы партии депутаты-нуротановцы также посетили хлебоприемное предприятие. Накануне уборной кампании местный элеватор полностью готов к приему свежего зерна, отметили народные избранники. Нам очень важно, депутаты Мажилиса, у нас также есть закрепление по каждому пункту дорожной карты, как и в Маслихатах, так и в Мажилисе. Каждый из депутатов закреплен за конкретным пунктом. Сейчас разрабатывается программа, специальная электронная программа, которая позволит нам с госорганами в автоматизированном режиме контролировать реализацию предвыборных обещаний. Жители поселка Акшукур Мангыстауской области знакомятся с предвыборными программами кандидатов на пост акима поселка. На эту должность претендуют 4 человека. Один из них – 32-летний Аркиблан Жанибек. Кандидат от партии Нуротан нацелен на обеспечение жилого массива питьевой водой, газом, автодорогами и даже камерами видеонаблюдения. Свою трудовую деятельность я начинал с госслужбы. Потом на время ушел, но вскоре понял, что работа до блага народа – мое призвание. Сейчас, работая на госслужбе, я изнутри вижу проблемы и хочу изменить жизнь тельчан в лучшую сторону. В первую очередь, обеспечить поселок бесперебойным водоснабжением. В нашем жарком регионе без нее сложно. Есть ряд и других не менее важных проблем, но требующих также незамедлительного решения. Население Акшукура насчитывает свыше 12 тысяч человек. Много молодежи. Молодые избиратели, к слову, помимо инфраструктуры, просят обратить внимание на развитие спортивного направления в поселке. Напомню, выборы акимов сельских округов состоятся уже в предстоящее воскресенье, 25 июля. То, что юные казахстанцы проявляют гражданскую активность – хороший показатель, уверены мажилисмены. Это очень важный момент в политической истории нашей страны. Вообще за 30 лет впервые повсеместно, по всему Казахстану сегодня население напрямую выбирает своих акимов. Этот аспект говорит о том, что у нас в стране политические реформы идут. Политические реформы должны идти в регионах, так как Казахстан состоит из регионов. Мы сейчас должны продвигать молодежь, поэтому мы ездим по всему Казахстану. Трехдневный мастер-класс по развитию бизнеса стартовал в Атырау. Обучение проводит гражданский центр Департамента внутренней политики области в рамках проекта «Школа НПО». Участие принимают социальные предприниматели и представители общественных организаций. Для обмена опытом также прибыли бизнес-тренеры со всего Казахстана. Проект нацелен на решение актуальных социальных проблем, отмечают организаторы. Я получила приглашение на этот тренинг от гражданского центра и очень благодарна за такую возможность. В связи с пандемией сейчас многие работают из дома, а в нашей работе это довольно сложно. Здесь нам отвечают, как сохранить команду и как продолжать полноценную работу. Проект посвящен 30-летию независимости страны и нацелен на повышение активности общественных организаций. Также, по словам самих участников мастер-класса, обучение должно помочь справиться с кризисом, образовавшимся из-за пандемии. Данный тренинг будет идти целый день, и основная цель – научить нанимать сотрудников, научить управлять командой, а также достигать единой цели. Также основным аспектом это будет связано делегирование, как перепоручать задания и прописать миссию, цели и задачи своего проекта. В настоящее время в Атырауской области зарегистрировано около 700 НПО. Только около 130 из них активно работают.